Армысыздар, тікелей эфирде Түркістан жаңалықтары. Күні кеше Түркістан облыстық мәслихат әлеметтік мәдени даму, мемлекеттік құқық, жергілікті өзін-өз басқару және депутаттық этика мәселелер жөніндегі тұрақты комиссияның отырысы өтті. Комиссия отырысына Түркістан облыстық мәслихатының төрағасы, облыс әкімінің орынбасары Бейсенбай Тәжібаев, облыс әкімі аппаратының басшысы, тұрақты комиссия мүшелері күн тәртібіне байланысты шақырылған облыстық басқарма басшылары қатысты. Жиынның күн тәртібінде 6 мәселе қаралды. Атап айтсақ, Түркістан облыстық мәслихатының 2023 жылғы 13 желтоқсандағы 2024-2026 жылдарға арналған облыстық бюджет туралы шешіміне өзгерістер енгізу, Түркістан облысы бойынша тексеру комиссиясының мүшесін тағайындау, Түркістан облысы әкімдігі жанындағы құқық бұзушылық профилактикасы жөніндегі ведомствоаралық комиссияның дербес құрамы туралы Түркістан облыстық мәслихатының 2018 жылғы 28 қыркүйектегі шешіміне өзгерістер енгізу, Түркістан облысы әкімдігі жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері жөніндегі комиссияның дербес құрамын бекіту туралы Түркістан облыстық мәслихатының 2018 жылғы 28 қыркүйектегі шешіміне өзгерістер енгізу, Түркістан облысының құрметті азаматы атағын беру және Түркістан облысының құрмет грамотасымен наградтау мәселелері. Тұрақты комиссия мүшелері күн тәртібіндегі мәселелер бойынша өз пікірлерін айтып, аталған мәселелерді сессияның қарауына енгізуді ұсынды. Наргиза Төреқұл, Арслан Қарабай, Айдаулет Жауынбай, Жетжет Ньюс. Түркістан облысында әлеметтік қамтамасыз ету саласында ауыз толтырып айтарлықтай жетістік бар. Себебі қаймағы бұзылмаған оңтүстік өлкесі өздерінің қолқайырлы тірліктермен ерекшеленеді. Сөзіміздің айғағы күні кеше Сауран ауданы Шорнақ ауылында өткен игі бастама. Нақтырақ айтсақ, облыстық мәслихат депутаты Баймахан Тоймаханұлының демеушілігімен екі мұқтаж отбасыға баспана табысталды. Толығырақ тілші тарқатады. Үй күйсіз жандардың бас ауыртар басты мәселесінің бірі баспана. Бұл мұқтаждық бір жағынан мемлекеттен берілетін тұрғын үйлермен жабылып жатыр. Екінші жағынан ел тағдырына алаңдаған жандардың арқасында баспаналы бола алмай жүрген жандар қуанышқа ұласқан қоныс тойын тойлауда. Жаңа бір ағамыз айтты, өзімді алсам да пейілімді ама деп. Осындай пейілі кең жігіттер тек қана Баймахан емес, осы ауданымызда көбейе берсін. Қазақ халқы қашанда ынтымақ бірлік мәселесіне ерекше мән беріп, оны тірліктің тұтқасы, өмірдің өзегі ретінде бағзы заманнан бағалап келген. Облыстық мәслихат депутатының үлгі боларлық ісінің арқасында екі бірдей отбасы баспаналы болып отыр. Соның бірі спорт саласында елге еңбегі сіңген азамат Ерген Найманбаев. Енді баспана салып бердім, былтыр күзде болған өзіме, қажылыққа барып келгенде. Содан енді содан бері осы бүгін нәтижесін беріп отыр ғой. Рахмет мына кәсіпкерлерге, әсіресе мына Сүлеймен Баймаханға осы істеген істеріне, жұмыстарына алға баса берсін. Мынау халықтың сүйкімді жағы қалаулы азаматы болып жүре берсін Шорнақ Сарон ауданына. Не дейміз енді, осы рахметті айтамыз баспаналы болып жатқаныма. Шара соңында әзгілік істің шапағатын көріп, өз баспанасының табалдырығын аттаған тұрғындар көмек қолын созған барша азаматтарға және депутат Баймахан Тоймаханұлына өз алғыстарын білдірді. Наргиза Төреқұл, Арслан Қарабай, Айдаулет Жауынбай, Жетжет Ньюс. Күні кеше өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында брифинг болып өтті. Брифингте желдің көтерілу лебін бәсеңдету және табиғаттың қолайсыз факторларын азайту мәселелері қаралды. Бұл бойынша жауапты сала өкілдері баяндама жасады. Толығырақ тілші әңгімелейді. Түркістан облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасына қарасты жасыл аймақ мекемесі қарамағында екі тұқымбақ бар. Жалпы аумағы 140 гектар аумақта алып жатқан бақтарда 28 түрлі ағаш бұта көшеттері өсірілуде. Қазіргі таңда тұқымбақтарда 5,7 миллионнан астам көшет өсіріліп жатыр. Бұл жайында жасыл аймақ коммуналдық мемлекеттік мекемесі директорының орынбасары Нұржан Құттыбекұлы баспасөз брифингінде мәлімдеді. Қазіргі таңда жасыл аймақ коммуналдық мемлекеттік мекемесінде 594 тұрақты штатты көліктермен және 76 арнайы техникалар қызмет көрсетуде. 2024 жылға жоспар бойынша 1700 гектар жер күз мезгілінде 80 тұқымдарын себу жоспарланды. Ағымдағы жылы көктем мезгілінде 5200 гектар мәдени орман екпелеріне толықтыру жұмыстары жүргізілді. Жалпы 760 мың дана әртүрлі ағаш бұта көшеттері мекеменің орман құмарына қазылып белгіленген аумақтарға отырғызылды. Түркістан облысында топырақтың құнарлылығын төрт топқа бөліп, соған байланысты ағаш түрлері егіліп жатыр. Атап айтсақ, төрт топтағы топырақ орман өсіруге жарамсыз. Себебі топырақта тұздылық 3%-ға және жер асты сулары 8 метрге жоғары. Дегенмен зерттеу жұмыстары нәтижесінде ол жерлерде алқа ағаштарының 3 түрін өсіру мүмкін деп танылған. Сондай ақ, бұл аумақтарда егіліп жатқан ағаш бұталардың жетілуіне кемінде 8-10 жыл уақыт қажет, дейді мамандар.
Бұдан бөлек спикерлер мекемеге қарасты 103 гектар жер телімі бойынша да жауап берді. Аталған аумақ мемлекеттік орман қоры санатына ауыстырылып, жоспар бойынша 80 көшеттерін отырғызу жұмыстары қатқо жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне бекітілген болатын. Алайда бұл жер теліміне жер айдау, агротехникалық жұмыстар және 80 көшеттерін отырғызу жұмыстары мүлдем жүргізілмеген. Яғни бұл 103 гектар жер теліміне бюджеттен ешқандай қаржы жұмсалмағандығы бойынша актілер түзіліп, мәліметі тиісті органдарға жолданған. Наргиза Төреқұл, Дархан Бақытжан, Айдаулет Жауымбай, Жетет Ньюс. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай, жұмыс күндері 7-7 тв арнасы қосулы болсын. Ертеңге дейін қошамандықта кездескенше.